Еліміз қой санын 2 есеге көбейтіп, ұсақ малды 40 миллион басқа дейін арттыруды мүмкін. Бүгінде Парсы шығанағы елдерінде қой етіне сұраныс жоғары. Экспорттық баға 8 доллардан асады. Бұл туралы Алматыда өткен ауыл шаруашылығы өнімдерін импорттаушы елдердің өкілдері жиналған конференцияда айтылды. Атамекен кәсіпкерлер палатасы өкілінің сөзінше, Қазақстанда ұсақ мал басы көбейіп келеді. Жайылымдардың био алуан түрлілігі бұзбай, қой санын 35-40 миллионға дейін көбейтуге мүмкіндік бар. Көңіліміз толмай жатыр. Қазіргі кезде экономикадағы ауыл шаруашылықтың көлемі 5%-дан аспай отыр. Халықтың 42% ауыл жерде тұрады. Мақсатымыз сол ауыл шаруашылықтың экономикаға үлесі ең кемі 20%-ға жету керек. Ол үшін кәдімгідей жан-жақтан үкімет тарапынан, бизнес тарапынан сондай бір жағдай жасалу керек.